Мен өзімді көрдім. Өзім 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 мақтаған қыз қиын екен. Немереме келіп отырмын. Рүстем Ерасыл. Тәртіп береміз, ақыл айтамыз. Жаңағы көрген кісіңіздің бейнесін, қай қасиеті ұнайды, соны айтыңызшы. Қай қасиеті? Қайда? Қай қасиеті ұнайды? Барлық қасиет ұнайды. Ешкімге зәлелім жоқ. Мен демеңіз. Көрген адамның бойындағы әдемі қасиетін айтып беріңізші, біз танымаймыз. Аяулы әжемін, ардақты анамын. Құдай. Кісінің ең жақсы қасиеті қайсы? Ең жақсы қасиеті сол келіндеріме дұрыс жол көрсетемін, жақсы болыңдар деймін, сонда айтамын. Бір жаман қасиеті бар ма сол кісінің? Жаман қасиеті жоқ. Жақсы, өте тамаша. Әркім өзін өзін бағалау керек, апалар. Өзімізді бағаласақ, ел бізді бағалайды. Какая? Когда доведут, нервная.